Зайырлы Қазақстанда дін мен мемлекеттің функциялар бір-бірінен бөлінген дегенімен қоғамдық өмірімізде біз бір тұтас бір жүйедеміз. Өйткені қоғамдық өмір дінсіз, мемлекеттік реттеусіз жүзеге аспайды. Мемлекеттің функциясы қандай деген кезде, әрине, Қазақстанның барлық азаматтарына діни сенім бостандығы қамтамасыз етілген ол заңмен кепілдендіріледі. Ал енді діни сенім бостандығы дегеніміз бұл бей-берекет әрекет емес. Мемлекеттің функциясы дінге сәйкес өмір сүретін азаматтардың, дінге қызығушылық білдіретін азаматтардың, діни ақпараттың заң саласында қағидаларға сәйкес жүруінде. Енді еліміздің азаматтарының басым көпшілігі соңғы кезде өзін діншіл азамат ретінде ұстануда пайыздық көрсеткіштер ұлғаюда жылдан жылға. Біз оны бұл әртүрлі әлеуметтік зерттеулермен де дәлелденеді. Әлеуметтік зерттеусіз де біз айналамызға қарайтын болсақ, өзін егер ол қазақ ұлтының өкілдері болатын болса, мен мұсылманмын деген азаматтар көп, мен діншілмін жалпы, дінді ұстанамын, дінге сәйкес өмір сүргім келеді, мойындаймын деген сияқты азаматтардың саны көбеюде. Жалпы алғанда бұл жақсы оңды тенденция. Басым көпшілігі проблема көріп тұрған жоқ. Өзінің діни өмір сүруінде, діни талаптарға сәйкес өмір сүруімен мемлекет заңдарында, мемлекет ұстанымында проблема көрмейді. Әрқайсы өз дінісімен айналысады, жалпы өмірін сүре береді. Проблема кейбір азаматтар мен топтардың көзқарастарында. Және олардың ғана көзқарастарында емес, олардың қоғамда резонанс тудыруында. Айталық, кейбір азаматтар өздерінің, мысалы, мен дінді ұстанамын, мен белгілі бір діни талаптарды орындаймын, айталық, мен намаз оқимын, болмаса мен ораза кезімде, маған жұмыста бір тыйым салды, маған осындай жұмыстан шығарды деген сияқты әр түрлі резонанстар тудырып жатады. Бірақ мойындайық, Қазақстанның басым көпшілік азаматы соңғы кездерде дінге қызығушылық білдіріп, діни талаптарды орындауға тырысып жатады. Проблема бәрінде емес, проблема кейбір азаматтарда. Нәтижесінде осындай азаматтардың резонанс тудыруының салдарынан жалпы қоғамда дінді ұстанатын азаматтардың құқықтарын шектеп жатыр. Жалпы Қазақстан дінге қарсы деген сияқты әртүрлі дискуссиялар орын алып жатады. Бұл елімізде де ішкі алауыздықты тудыртып жатады. Бұл сәйкесінше біздің мемлекет ретінде әлемдік сахнада да біздің абыройымызды едәуір төмендетеді. Яғни Қазақстан дінге қарсы мемлекет деген сияқты интонациялар жүріп жатады. Сондықтан халыққа күні бүгінде, енді соңғы 10 жылдардай уақыт бойы мемлекетте арнайы бағдарламалар қабылданған дін саласындағы экстремистік, радикалды көзқарастардың алдын алу, ондай көзқарастардың жетегінде кеткен азаматтармен жеке жұмыстар жасау үшін арнайы бағдарламалар қабылданып жүзеге асырылып келе жатыр. Қазір де әсіресе біздің өміріміздің басым бөлігін ғаламтор алып жатқан кезде бізге ақпараттық түсіндіру жұмыстары өте маңызды. Жалпы әлемде, жалпы бүгінгі таңда ислам дегенде көп жағдайда өкінішке орай экстремизм, терроризм деген түсініктер қатар қолданып жатады. Егер террорист десе, ол осы радикалды бір исламшы деген сияқты осындай қағидалар өкінішке орай жайлап жатыр. Бірақ исламның потенциалын, оңды потенциалы өкінішке орай байқалмай жатыр. Сол негативтің соңынан жасырынып қалып жатыр. Енді біздің халқымыздың басым көпшілігі қазақ, өзін мұсылман деп ұстанатын азаматтар болатын болса, ертеңгі кезде біз қандай ел болғымыз келеді? Дамыған мемлекет болғымыз келеме. Ал басқа елдер қызығатындай мемлекет болғымыз келеме. Біз сәйкесінше өзіміздің ұлттық идентификациямызды, діни идентификациямызды жоғалтпай, бәсекеге қабілетті ел бола білу керекпіз. Ол үшін қандай болу керекпіз? Қазір ақпараттық заман, интеллектуалды заман. Біз мықты мамандарды даярлау керекпіз. Біз барлық салада алға шығуға тырысу керекпіз. Құдайға шүкір мүмкіндіктеріміз бар. Сондықтан жастармен, азаматтармен, жалпы әйелді адамдармен жұмыс жасағанымызда жан жақты болуға кеңес береміз. Оқу керек, бүгін сондай заман, жан жақты білу керекпіз. Бәсекеге қабілетті маман болу керекпіз. Іздену керек, бір жақты, бір ғана жолмен жүрудің қажеті жоқ. Дінді ала жүріп,
жақсы маман, жақсы әлеуметтік тұрғыдағы ана, әйел, жар да бола білуге әбден барлық мүмкіндіктер бар. Бір жақпен кетпей адам іздену керек, жақсы мамандар болу керек. Жақсы мамандар болған кезде адамдардың әлеуметтік экономикалық жағдайы да жақсарады. Міне, оқу керек. Жан жақты оқу керек, тілдерді оқу керек, ғылымдарды оқу керек. Өкінішке орай, қазіргі кездегі әлемдегі 500 дамыған, 500 алға тартар университеттердің, ең бір мақты университеттердің 500-ін қатарында 11 ғана ислам, мұсылмандық мемлекеттермен байланысты. 11 ғана. Бұл ненің көрсеткіші, біз айтып жатамыз, өзімізді аңсап тұрамыз да, жақсы, мысалы, университеттер ол мамандарды дайындайды, кадрларды дайындайды. Кадрлар олар мемлекетті алға тартады. Міне сондықтан біз жақсы мамандарды, жақсы білім ордасын, жақсы салаларды дамыту үшін жұмыс жасау керекпіз ол салада. Ол үшін ол күрделі жұмыс, оқу керек, жан жақты болу керек, әртүрлі тілдерді бөлу керек, әртүрлі ғылымдарды игеру керек. Бастысы осы рецепт. Ендігі мәселе, кейде бізде азаматтар айтып жатады. Жалпы сондай ағымдарды жауып тастау керек, ондай ағымдарды мемлекет қайда қарап жатыр. Мемлекет ағымдарды жауып тастай алмайды. Неге? Өйткені ол мемлекеттер, ол ағымдар мемлекеттің заңын мойындамай, ешқандай мемлекеттік тіркеуден өтпейді. Олар көп жағдайда өздерінің әрекетін, насихаттарын латентті түрде өткізеді, жасырын түрде өткізеді. Біздің азаматтарымыздың арасында мына идентификациясын бұзуға, оның шырқын бұзуға әрекеттер жасайды. Яғни, қазақ мұсылман деген идентификациядан алып келіп, қазақ деген ұлт деген идентификацияны мүлдем жойып тастап, алға тек қана діни идентификацияны алға тартып жатады. Бұл үлкен проблема, бұл ертең біздің мемлекет ретінде, ел ретінде дамуымызға үлкен проблемалар туғызуы мүмкін. Жалпы діни идентификация ол тұлғаның бір идентификациясының бір көрінісі ғана. Ол басқа оның әлеуметтік, экономикалық, этностық идентификациясына нұқсан келтірмеу керек. Және көп азаматтар үшін бұл проблема емес. Бірақ жаңағы осал топтар осы діни идентификацияны бірінші орынға қойып, менің діни мұсылман ретінде деген өздерінің сондай құқығым бұзылып жатыр, мені шектетіп жатыр, маған қоғам қарсы, мемлекет заңдарды маған қарсы қабылдап жатыр деген осындай сияқты әртүрлі конфликтті ситуацияларда тудыртып жатады, өршітіп жатады. Оған тағы да енді интернет заманы ғой. Бұндай ақпараттар желіге түскен кезде біздің азаматтар көп жағдайда проблеманың соңын білмей, оның себеп салдарын анықтамай, істеп жатады, ойбай, обал болды, шынымен осылай болып жатыр ма, қаналып жатыр ма, не болып жатыр деп, олар да өздері еріксіз сол радикалды конфликтті идеологияны бір жағынан жасырын түрдегі құптаушы ретінде қалыптасып жатады. Сонда қоғамда әр түрлі сондай пікірлер жүріп жатып, бір жақты ұстанымымыздың шырқы бұзылуы мүмкін. Міне сондықтан мемлекет дегеннің бірінші кездегі біз мемлекетпіз бе, біз өзімізді Қазақстан Республикасының азаматы деп сезінеміз бе, ұстанамыз ба, сәйкесінше біз барлық талаптарда, барлық мүдделерде диалогқа келіп, келісімге келіп анықтауымыз керек біз. Егер мысалы, қандай да бір азаматты мысалы жұмысынан шектететін болса, оқуынан шектететін болса, бірінші кезекте ол барып анықтауы тиіс. Себебін бірге диалог, өзі де мәмілеге келуге тиіс барынша. Одан үлкен проблема резонанс туғызып, дәл соның ғана құқығы тапталғандай ситуацияларды өршітудің қажеті жоқ. Тұрақтылық керек. Мысалы, біз білеміз, Сирия, Ирак деген жерлердегі бірнеше жылғы соғыстарды, қазір оның салдарын біліп жатамыз. Ол елдер армандады ма сондай жағдайды? Әрине жоқ. Тек қана әртүрлі деструктивті ағымдардың әрекетінің негізінде қандай елдің мәдениеті тұрақтылығы бұзылды да қалды. Астарында мүлдем басқа мүдделер жатыр, экономикалық, саяси мүдделер жатыр. Сондықтан біз ескеру керек, біз Қазақстан қалай қайда орналасқан, қашан өмір сүріп жатырмыз. Біз Қазақстан геостратегиялық маңызды территорияда өмір сүріп жатырмыз. Қазақстан өзін егемендігін алғалы көп этносты, көп конфессиялы мемлекет ретінде орнықтырып келе жатыр. Бұл өте нәзік процесс. Сондықтан осы тұрақтылығымыздан қазіргі кездегі айрылып қалмас үшін қоғам бірге жұмыс жасау керек. Дінді ұстанама азаматтар
одан проблема жасамай, өзі де өмір сүріп, керек сұрақтарын осы мемлекетте қазір барлық механизмдер бар, керек деген сұрақтарды анықтап алу керек. Керек десе ол дін өкілдерінен, керек десе ол мемлекет өкілдерінен сұрақтарын анықтап алу тиіс. Басым көпшілік жағдайда проблемалар болмайды, проблемаларды тек қана кейбір азаматтар, кейбір топтар тудырып жатады. Ендігі мәселе қоғам үшін, біз арғарай қалай жүріп жатамыз, жаңағы кейбір топтар ағымдарын соңында солардың айтқандарына еліп кетеміз бе, әлде өзіміздің анық жолымызбен дамып кетеміз бе. Міне бұл мәселе қазір қоғам алдындағы сұрақ деп айтуға болады. Қоғам шешуші рөлді атқарады бұл жерде. Жалпы біз мойындау керекпіз. Министр, мемлекет зайырлы мемлекет. Мекемелер министрлікке келетін болсақ, оның өзінің талаптары бар. Егер азамат мемлекетке қызмет етемін десе, мысалы, мемлекеттік қызметте жұмыс істемей-ақ, мемлекет үшін осы салада жұмыс істеуге болады. Дәл министрлікке емес, министрлікке қарасты орталықтар жұмыс жасап жатады. Өйткені талап бар. Біз емханаға баратын кезде, ол жерде өзінің талаптары бар. Дәрігер ақ халатта болу керек, е? Оның формасы болады, оның киім киісі болады, оның арнайы білімі болады. Сол сияқты министрлікте, әр түрлі мемлекеттік қызметке, министрліктер, басқармалар, мемлекет жүйесіндегі саясатты жүзеге асыратын қызметте өзінің талаптары бар. Яғни оның заңды білуі, оның жалпы сыртқы бейнесі де. Оның жеке азамат ретінде дінге сенуі, талаптарды орындауына мемлекет қарсы болмайды. Бірақ оның мемлекеттік қызметке келді ма, арнайы талаптары бар. Сондықтан азамат, егер оның діни ұстанымына сәйкес ол киім киісін өзгерткісі келетін болса, ол да белгілі бір шешім қабылдау керек. Мемлекетке қызмет жасаймын деп, дәл мемлекеттік қызметте госслужащий емес, мемлекетке қарасты мекемелерде де жұмыс атқара алады. Оның шешімін табуға болады, конфликт тудырмай жаңағы, мені әдей жұмыстан шығарды, маған таңда деді деген сияқты. Талаптар бар ғой, мемлекеттік қызметте талаптар бар. Біз басқа жағдайда мемлекеттің біздің талаптарды орындауын талап етеміз, күтеміз, е? Мемлекет бүйту керек, мемлекет сүйту керек, ал мемлекет кейде азаматтарынан талап ететін болса белгілі бір жағдайларды. Мемлекет айтпайды ғой, мүлдем сіз басқа ешқай жерде жұмыс істемеңіз. Жеке салаға кетіп қалыңыз деп тұрған жоқ. Дәл министрлікте жұмыс істей алмайсыз, дәл осы басқармада, госслужба, мемлекеттік қызметте. Бірақ мемлекетке қарасты көптеген орталықтар бар. Онда да мемлекет үшін қызмет жасауға болады. Компромисс таба білуінде. Ол адамның жеке шешімі, мен мысалы киім киісімді ауыстырам деген. Одан проблема жасамай, адам компромисті табу керек. Мемлекетте қарап отырмайды. Оған сәйкес біздің діни, біз зайырлы мемлекетпіз, біз көп конфессионалды мемлекетпіз. Бүгін біз мысалы мұсылман үлгісіндегі киім киіске рұқсат беретін болсақ, ертен басқа дінің өкілдері біз өзіміздің діни талаптарымызға сәйкес мемлекеттік қызметке келгіміз келеді дейді. Неге бізді шектетіп жатырсыз? Сонда Қазақстан, сіз көп конфессионалды зайырлы мемлекет емессіз деп әлем шығады бізге қарап. Ал одан кейін бізді бір жақты, бір бағыттағы дамыған мемлекет ретінде қарайтын болса, біз не істейміз? Сәйкесінше біздің экономикалық, дипломатиялық, әлеуметтік саяси қарым-қатынастарымызда да өзгерістер болуы мүмкін. Жалпы бұл жерде өзіміздің ұлттық тарихи болмысымызға қарсы шығуда ешқандай проблема жоқ. Біз қазақ-мұсылман ел ретінде қалыптасып дамығанбыз. Біз үшін ол проблема болмаған ешқашан. Біздің діни ұстанымымыздың белгілі бір үлкен қайшылықты тудыруында, тарихымызда ондай үлкен проблемалар болған жоқ. Проблемалар соңғы мына 30 жылдай уақытта ғана орын алып жатыр. Көп жағдайда ол жаңағы жеке азаматтарға осындай конфликтті идеологияны саналарында қалыптастыруына байланысты. Көп деген азаматтар шешімін тауып, компромисті тауып, мемлекетке қарасты орталықтарда жұмыс жасайды. Болмаса киім үлгісін белгілі бір жаңа форматқа сәндеп жүзеге асырып жатады. Компромисс табуға болады. Бұл азаматтың ішкі потенциалына байланысты. Ол қандай қарым-қатынастарға өзі бейім, конфликті қарым-қатынастарға ма, әлде компромисті қарым-қатынастар ма?
Енді діни әдебиеттер келетін болсақ, кәдімгідей кітап, әртүрлі қағаз әдебиеттеріне келетін болсақ, біздің елімізде міндетті түрде дінге қатысты әдебиеттер сараптамадан өтуі тиіс. Дін істер комитетінде, бұл комитет ақпараттық және қоғамдық даму министрлігіне қарасты комитет, онда арнайы басқарма бар. Яғни сараптамадан өтіп, ақпарат оқуға, пайдалануға болады деген шешім қабылданады. Бірақ біз қазір білеміз, қағаз кітап заманынан біз не істеп жатырмыз, алыстап жатырмыз. Көптеген дерек көздерін біз сіздермен әртүрлі интернет мүмкіндіктері арқылы қолданып жатырмыз. Енді біздің елімізде әртүрлі жаңағы сайттардың ұсынылатын, осы сайттардан әдебиеттерді қарауға болады, осы сайттың контентін оқуға болады, танысуға болады деген сияқты ұсынымдар жасалып жатады. Бірақ мына сайттарға кіруге болмайды, мына сайттар тыйым салынған сайттар болмаса сілтемелер деген сияқты оны да айтып жатамыз. Бірақ біз білеміз, интернет дегеніміз бұл ешқандай шегі жоқ кеңістік. Бұл жерде кейбір енді сұрақтар туындап жатады, неге тыйым салынған сайттар ары қарай жұмыс істеп жатады, неге тыйым салынған видео материалдар әлі де шолып жүр, мен көрдім, WhatsApp-тан жіберді деген сияқты. Өйткені бұл бюрократиялық ұзақ процедуралар. Мемлекет барлық сайттарды, барлық аккаунттарды жаба алмайды. Сондықтан біз бұл жерде сақ болу керекпіз. Қандай ақпаратты, дінге қатысты ақпаратты оқығымыз келеді ме, біз сәйкесінше ұсынылған рекомендация дейміз, ұсынылған дерек көздерінен алып береміз. Ал қайдан біз білеміз деген сұраққа келетін болсақ, әрбір өңірде, егер ол мысалы исламға қатысты сайттар керек болатын болса, дерек көздері керек болатын болса, орталық мешітінен алуға болады. Әрбір өңірде дін саласындағы орталықтар бар, дін істер басқармалары жұмыс жасайды. Соларға хабарласып, тізімді алуға болады, қандай сайттарды пайдалануға болады, қандай дерек көздерінен ақпарат алуға болады. Осыған сақ болу керек, өйткені қазіргі кезде әртүрлі ақпараттарды кей кезде азаматтар тексермей таратып жатады бір-біріне, әртүрлі парақшаларға жазылып жатады. Тіпті лайк басқанның өзінде кейде ол еліміз үшін қарсы идеология насихаттаушы контент болуы мүмкін. Сондықтан дінге қызығушылық білдіретін адамдар еліміздің ұсынған сайттарынан дерек көздерін алғаны дұрыс. Енді мемлекет барлығын тағы да қайталанбай айтамыз, мемлекет барлығына тыйым салып алмайды. Ол үшін не керек? Бізге сыни ойлау қабілеті болу керек, яғни ішкі фильтр болу керек. Мемлекет қарап отырмайды, ол 20 бір аккаунтты жапқан өзінде 20 жаңа аккаунтты ашып тастауға болады. Міне, мемлекет барлығын қадағалай алмайды. Сондықтан азаматтардың ішінде қандай болу керек? Фильтр болу керек. Фильтр қандай? Бірінші кезектегі оның индикатор қандай болу керек? Дін дегеніміз ешқашан бізді алауыздыққа әкелмейді. Дін дегеніміз бізді мейірімді болуға үйретеді, жетелейді. Дін дегеніміз біздің діндеріміз, әлемдік тарихи адамзат үшін қалыптасқан діндеріміз басқа діннің өкілдеріне де, барлық адамзатқа да мейіріммен қарауды үйретеді. Ал егер контентте бірден агрессиялы ақпарат болатын болса, ол бір ойланатын мәселе. Демек, ол одан енді ары қарай соны бір зерттеу жүргізбей-ақ, ол контенттен алшақ болған дұрыс азаматтарға, жеке азаматтарға. Дін дегеніміз ол адамды жақсы болуға үйретеді. Сондықтан ондай ақпаратты қайдан үйрену керек? Біз қалай діннің қағидаларын бүгінгі заманы өмірге сәйкес жүзеге асыра аламыз дегенді, біздің бүгінгі таңда Қазақстанда барлық мүмкіндіктер, механизмдер бар оған. Жауап беретін мамандар бар, жауап беретін дін саласының өкілдері бар. Сондықтан осы бізден сұраған абзал деп ойлаймыз. Шетелден басқа бір азаматтардан сұраудың қажеті жоқ. Өйткені шетелде отырып, діннің мынандай бір қағидасын қалай бүгінгі таңға сәйкес орындау керек дегенді, еліміздің болмысын көрмей, ол жердегі басқа азамат мүлдем басқа интерпретация жасап беруі мүмкін. Сондықтан бізге не керек? Бізде еліміздің дерек көздерінен ақпаратты пайдалану керек. Тексерілмеген ақпараттардан мүмкіндігінше алыс болған тиіс деп ойлаймыз.